Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз, Яшау ағынында деп аталған радио беруімізді. Түнеуін бізім құралымызда Конституциядың күні белгіленді. Сол мәнеде Қараша Черкеш Республикасының басшысы Рашид Темризов регионымыздың яшаушыларына құтылау хаты иверді. Онда бұлай айтылады. Бәлі Қараша Черкеш Республикасының яшаушылары. Сіздің барыңызды де құралымыздың өкіметлік байрамы Конституциялының күнімен ақ жүректен құтылаймыз. 29 жыл артта 1993 жылдың 12-ші қараған айында Сауль Россиялық референдум құралдың жоғары нормативлі актын мақұл көріп алды. Бұл іс бізім аталығымыздың тарихында бұрылғысылы ісі болды. Конституция көп өмірлік сұлыбының тамамы болып, адамның праваларының ем еркінлігінің шарты болады. Оның мақұл өтіп алынуы құралдың өкіметілігін ем суверенитетін беркітпеге амал берді. Оның күшін өстірді, деп айтылады Рашид Темризовтың құтылауында. Сол байрамман байланыста Ноғай районының басшысы Мұрат Хапиштов торжестволық кепте мектеп оқушылардың бір кесегіне паспортларын ұзатты. Паспорт алатаған яс граждандар өздерін тесілетіп жүргізбеге, қыралдың көрімлі адамдар болмаға сөз берділер. Паспорт алу бек ярқын есте алатағаны сонымен біргесіне ол иконе уапылық. Ендіден алып, сіз яңы яшауға жол аласыз, деді Ноғай районының басшысы Мұрат Хапиштов. Қараша Черкес Республикасының басшысы Рашид Темризов Қарашай қала округының тамадасы Марат Урусовпан іс елгі созғарды. Мэр озған 2022 елдің көрсетімдері ақында хабарлады, етілген құлықлардың тамамларын соға келіп, социал-экономикалық али ақында айтты. Оның білдіруіне көре, озатаған ел бойынша бюджет ақшамалар артып, қала үш регионлық программада қатнаспаға амал тапты. Марат Урусовтың айтуына көре, Келекимадан алып, Карачаев қаласының орталығының оңайту құлықлары басланяқлар. Сондай болып, СИОЛ-ғыз бойынша газификациялаудың сорауларда терелділер. Тағы да бір манелі сорау аскершілердің әйелдеріне ес етуге де бет берілді. Бұл әйелдерге үй ішіндегі газ алатларын алмаға ярдам етудің жолдары да қарастырылдылар. Ұлы аталық қауғаның ауыр қайғылы еллары ерек кеткен болсалар да еңуге мүлетімізді, қыралымызды еткерген бары егіт батырлердің атлары ойылып, мұтылып қалмаға тесілет ұл. Бұңғы хабарымызды сондай егіт ердесіміз ақында бардырғымыз келеді.
Әлімнің олы Қылышкерей Булгаров өз заманның егіт адамдардың бірісі болған. Ол дүниядан кешкені бірге сек заман болған үшін, оның ісілері батырлығы ақында сөйлеген есіл білмеге керек. Икон халқалының бұлғар тұқымының егіт иясы әлі балалай лөтчік болғысы келетін еді. Соң есейген заманда да ол сол ясылығында еткен мұрады ақында көп хабарлаған. Көкте қанат қақпай ұшқан құстардың еркінлігі мен самолеттің ұшуын теңлестірген болған. Еште сол мұрат оның алдындағы әскершілік жолында белгілеген болар. Атам лётчик болма мұрат еткен еді. Абыл школасын құтылғандай, қағытларын терастырып, өзінің ясын өстіріп, Таганроктың авиация училищесіне жіберген. Ама ясы жетпеген себептен қағытларын қайтардылар. Атам мұратына ете алмады. Школда оқыған заманнан мұрат ете таған болын, лётчик болма деп. 1940 жылдың сентябрь айында атамды қызыл әскерге шақырғанлар. Ярастырылған қағытларыман 18 ясында еді, а өзі 17 ясында да толған еді. Сөйтіп қызыл әскерге кетеді, Ленинградқа түскен. Ленинградта орналасқан воинский частьке түскен. Полковой школаға жібергенлер. Сол полковой школада оқыған заманында жерлестерімен де расқан болған. Ладога көлдің жанында тұратан болған екі учебный полк. Бір столовыйда аш жатқан болғандар. Сонда аш ішіп шыға тұрғанда ақам біреу артынан келіп көзін жимады. Бұрылып қараса Алексей Кругляков Адыхабльден. И тағда екінші абазаттан Мұхап Ионов бандар асадылар. Бек сүйінгенлер, бек қуанғанлар, қауға басланған, басқа фронтларға түскен, расқан еқылар, Алла тала бұйыртқан еқ, екеуде қауғадан қайтпадылар. Мен ол жолдасларымды мұтияқ тұрман деп, атам сүтіп айтатан еді. На картинде курсант полковой школы. 1941 жылдың июнь айында құтылған полковой школады. И сол неге келген командир отделения разведки болып, соны полковой школада құтылғандығында. Ленинградты қоршылау үшін соғыслар, немесе фин әскершілері мен әскершілік блокадасы еңді қиынлы, ем ауыр шақлардың бірісі болды. 1941 елдің 8-ші кейік айынан алып, 1944 елдің қаңтар айына дейін барған қоршылау соғыслар 900 күн барғанлар. Сол уақытта біздің ердесіміз 43-ші зенит артиллерия бригадасының разведка бөлігінің тамандасы болған. Сондай еткен егітлігі үшін, бәтірлік қоршылау үшін Қылышкерей Булгаров Ленинградты қоршылау үшін медальмен сауғаланған. Бек қатты, бек суық еді. Екі яқтан да кеше күндіз бомбалаулар, атқышлаулар тоқтамайтан еділер деп атам айтқаны есімде тұрады. Яңы келген екі яс әскершіді тасаланыңыз деп, атам өзі мінген көтерілген наблюдательный пунктқа өзі көтерілген. 5 метрлік биіктен сонан ұшып түскен. Ауыр яраланып басына госпитальге түскен. Бір айдан соң тағы да өзінің разведбөлігіне қайтқан. Атам қауға ақында айтпаған амайтан еді. 42 қайта айтқан. Бірінші кере радиовещаниеден Батыр Баисов келгенде интервью алма деп. Екінші кере Адыхабль район мәдениет үйінің басшысы Любовь Алексеевна Мацукатова 50 жылдығына, иконаталық қауғадың 50 жылдығына стендлер етпей керек. Ақаңыз, біздің районда құрысызың ақаңыз болған Ленинградтың 900 блокадасында деп бұйрық беріп, біз атамызға барып, тілеп, сол заманда айтты бізге. Оның алдын айтқан? Айтқан жоқ. Сол айтқанлары атамын, сол қалды бізде.
Еңу күнін елқанан соң Қылышгерей Булгаров тез оқ туған дүртіна қайтпайды. Оның әскершілік елі бітпейді. Ол Совет Япон қауасында қатынасады. Қылышгерей Алим ұлы ауады қоршылау әскерінің Забайкал фронтының зенит артиллериясының взводының башысы болған. Тек 1946 елдің тамыз айында ол туған дүртін табады. Атан председатель райпатриб союза болып құлғат еттен еді. Адыхабілде районы центр Адыхабіл. Сонда құлғат еттен еді. И Мурманский областке Кандалакша командировка барма керек. Келгенде айтқан сөйтіп, сонда командировка Ленинградта да тоқтарман, қауғат кенгерлерімді қара көрірмен, деп сөйтіп үйден шыққан, сөйтіп Ленинград поезд келіп вокзалға тоқтаған. И жоқ, аяқларым жүре алмады, дейді. Артына пой кірген. Солған жоқ, поездден салмадым, дейді. Ленинград, блокадалы Ленинград көзім алдына келген. Міне сосындай сыйға тиісілі көрнекілі үлгі алмаға болғанда әдемлер бар бізім халқымыз арасында. Олардың атлары өмірлерге, несілдің еслерінде, айтқан сөзлерінде, ескерулерінде яшамаға тиісілілер.
1962 жылда Кубада «Анадыр» деген атпан стратегиялық операциясының қатнасушысы бірінші дережелі медалінің есі Марби Уракчиев службасы оны ұзақ ерге әкетерде бірде ойланмаған еді. Сіз мне бүгінгі күнде Шаваз ауылында сіздің ақыңыздан көп затлар біледілер, нау сіздің туған ауылыңыз, өзіңіз айтуы тұқымдардың бірісісіз. Ама мне сөйтіп болды, яшауыңыз сөйтіп түзілді, бақтыңыз сізді ұзақ Кубада сіз өзіңіз қызметіңіз қолғасы. Сол еллар ақында іске алсаңыз екен. Күші мен адил қалықта туған мән, ана-қаняқа көтіп, ұрының ойында кеткен қой, мұнда қолға өткен мен. Служба шекіл, служба кеттім. Службада, основной службамды Украинада служить еттім. Город 1 май басып түстім. 1 май кеден соң бізді формировать етіп Николаевск облысқа түстім. Николаевск облысында бізді город Николаевте по тревогу көтеріп, эшелонман қайтарамай артымызға қайтты. Вы еще не знаете, как крепить технику. Пароходах, самолетах будем тренироваться, учиться деп. Сонан біз тренировать етіп, біргесек бір айдан соң, опять тревога и эшелонға грузетіп, город Николаевск кетті. Город Николаевскеде бізді переодевать етті, гражданский форма. Корабльге грузетіп, йонеді корабльге. Айтпайдылар, қаяққа баратамызды, біз ойландық, Индонезия барамызды. Ну, секретный пакет еще не раскрыли. Не знаем, куда едем, деп бізге. Нет, педы. Айтпады. Атлантический океан шыққаннан соң уже. Бар Средиземное море, Атлантический океан шығатасын жүрі Гибралтар. Атлантический океан шыққаннан соң айттылар бізге. Только раскрыли секретный пакет. Едем одни из дружных стран острова Куба. Кубада қызмет қылған заманы Марви Уракчиевке ең естелікті шақлардың бірісі болады. Басқа қырал, таныс болман культура, ас, су, келіспеге оға еңіл болмады, ама ол өзінің бас есабын естен бірдей вермеді. Политический нетті врач, со неге, сорауысыз бір затта тимеңіз. И қарабілмен еңедік, қарабілді көп яслар ішінде көп еді, тұншығы еді бек. Тұшсоқ, неден очерет алы таңық, сияқа шықпаға кесек. Анда еткенде де пастенде бек қиын болды. Орын палаткалар орын асқыши. Орын асқаннан соң уже қолай болды. Уже өзімізді үйрендік. Бір пастенде бізге апельсин, онда апельсин көп. Гранат көп. Екі солдатқа бір апельсин беретін еді. Біз өзіміз барып тойғышы ұйтарық, сәт көтірі айланға яғын. Онда ару тұрдық, байевой тревога болса, значит, ракета қарап тұрамыз. Бір кере самолетлар, екі самолет келіп, атадылар самолеттан. Самолет қырятыр біз, самолет ататыр деп, кім қайырды осы сүнерге яттық. Мен де барып, машинде олғы тұтан, икон зыл, установочный. Сон астына барып жатқан бас асқалда. Бізгілер береговой ақаран атады екен самолетларды. Самолеттің біреуін соғып, У-2, американский разведывательный самолетлар. 50 километрге, Гаваннан кетіп 50 километрге түскен. Одан соң бізге кіші брошюрлермен политзанятиеден еді айтады. Самолеттар ұшса, ақыран етіп, 4 бомбардировщик келеді артынан алдыда. Картке соғып барады самолет разведывательный. Артында бомбардировщик келеді, бізді атсақ, бізді атпай ойлаппыз, айыр бірісінде автомат. Автоматпен атсаң соғыясың, ну приказ жоқ атпаға. Сөйті-сөйті бізді разоблачить еттілер. Бір кере бек не болды? Тревога. Көтерімізді нетті. Акетті бір биік таудың бір еріне окоплар қазбаға ятып, наблюдат етіп қауғады, басынан ағыны қауғады. Кеше 20 мың тасылақ болған американцылер, десант. Сол 20 мыңда тасыламадылар, олар 10 мың бұғыр тасылаған. Сол заманда өне қиыр шиы болып, күмі
слады, кімі қашты, сүлерді біразан қай баявой не ол валды. А менде, неде, мына не қазған заманда, ячейкалар қазған заманда, командир үлестіріп, ермізімізге берді окоп қазбаға. Ошын бойын көрінмей қазбаға керек, қайдай тастылық ер, яр көтірі. Сонан мен тадар дө үш яс бізге командный пулк қазырды. Командирдің бойы көрінмей керек түгіл. Телефон сама үндіріп болмай керек. Соны қазып біз во время лажиться еткенде бізге благодарность табиет етті сонда. Сонан кеттік мақтанып осын аруғылық өттік сүзімінде. Қай қадыр заман тұрғасыз? Онда бір елға елғы тұрғамын. Елға елғы. Сөйлігі заманда Марви Уракчиев тесілетін шайуда. Айелі тенгілдасылар арасында ол қысмет қылу ақында жи ескереді. Оның хабарларын ауылдасылар икон эсперт тұңлайдылар. Айқасқан ерде қарт кешудің қырынан көзім меректе ноғай елде бұйырды ажығала болған асқар тауды сүйінтіп ақ мешіт тұрған қарт кешу, айтпа оны, керек тұп. Сен білесің, көргесің, яс ерек. Достар, сонымен біздің бүгінгі беруіміз соңына келді. Яхшылықтан қалыңыз.